Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, сіздермен Ақтілек Жағыпбарова, сурда аудармашы Жангүл Жүнісова. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына назар аударайық. Ақсай ықшам ауданы жаңа келбетке ие болмақ, құрылыс нысандары көбейіп, автобус бағыттары іске қосылмақ. Семейдегі ардагерлер хорына 50 жыл, бүгінде олардың репертуарларында 400-ден астам ән бар. Қаламызда Киокушинка каратэден республикалық жарыс өтті. Күш сынасуға әр өңірден 9 команда келді. Теңгенің долларға шаққандағы бағамы 340-тан аспайды. Бұл туралы үкімет отырысында ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов мәлімдеді. Жиында ақштың ресейге қатысты санкцияларының Қазақстан экономикасына қаншалықты әсер ететіні талқыланды. Осыған орай рубль бағамының өзгеруі бойынша бірнеше сценарий әзірленді. Тимур Сүлейменовтің айтуынша, рубльдің долларға шаққандағы бағамының 3 межеге 70, 80 және 90-ға дейін баратын туралы үш түрлі жоспары қарастырылып отыр. Әзірше доллар 61-62 рубльдің маңайында. Оған мұнайдың бағасы да оң әсер етіп отыр. Сондықтан жақын арада қандай да бір үлкен өзгерістер болады деп айта алмаймыз, дейді министр. Не должно быть, потому что мы... Негізі рубль бағамының өзгеруін тікелей теңгемен байланыстыруға болмайды, себебі біздің экономикамыз бөлек, ақштың санкциялары бізге тарамайды. Сондықтан оның тікелей әсері жоқ. Пессимистік сценарий болған күннің өзінде ішкі жалпы өнімнің өсуі сақталады. Ертең біз парламенттің жалпы отырысында әлеуметтік экономикалық даму болжамын таныстырамыз. Онда теңгенің шекті бағамы 340 деп көрсетілген. Демек, үкімет теңге бағамының одан әрі өспейтініне сенімді. Жаластырамыз. Ақсай ықшам ауданының жаңа келбетінің қандай болатыны нақтыланды. Мектеп пен балабақша бой көтеріп, автобус бағыттары жолға қойылмақ. Сонымен қатар жекеменшік тұрғын үй құрылысы үшін 1700 жер телімі игеріледі. Алдағы уақытта салынатын жаңа ауданда қала әкімі Ермак Сәлімовтың қатысуымен нұрлы жер бағдарламасымен жекеменшік тұрғын үй құрылысының жобасы таныстырылды. Қазірде нұрлы жер бағдарламасының бірінші кезеңі жүзеге асуда. Оның аясында қаламызда бірнеше тұрғын үй салынып жатыр. Ақсай шағын ауданында 1700 жер телімі жобаланған. Бүгінде аталмыш ауданнан баспана алғысы келетіндер саны аз емес. Алайда олардың барлығы төлем қабілеттерін тексертуде. Қала әкімінің айтуынша, алдағы уақытта бұл жерге мектеп, балабақша салынып, автобус қатынайтын болады. Сюда подведено электричество. Бағаналарды көріп тұрғандарыңыздай, мұнда электр жарығы тартылды. Жарық бар. 4 сәуірде су тарту бойынша жобалық сметалық құжаттаманы алдық. Осы екі позицияны жергілікті атқарушы органның орындауы тиіс. Үйлер жекеменшік тұрғын үй құрылысы бағдарламасы бойынша берілетін болады. Оған жер кезегінде тұрған азаматтар қатыса алады. Шарт бойынша алғашқы жарна ретінде баспана құнының 30% төлеу керек. Несие 5% жылдық өсіммен беріледі. Бір шаршы метрдің бағасы 120 мың теңгеден аспайды. Здесь участки тоже отведены под эту программу. Мұндағы жер телімдері осы бағдарлама бойынша белгіленген. Қазірде жергілікті атқарушы орган кезектегілердің тұрғын үй алу үшін төлем қабілет нақтылауда. Мысалы, мына үйді алып қарасақ, мұның көлемі 70 мың теңге. 12 жылға 5% есептелген. Мұндай қаражатты төлеуге шамамыз жетеді, дейді салымшылар. Оның үстіне олар қосалқы екі қарыз алушыны тартып, өздерінің төлем жүргізуге қабілеттіліктерін көрсете алады. Үйлер жаңа технологиямен салынған. Олар электр қуатымен немесе пешпен жылытылмақ. Оның үстіне салымшылар үй жобасына өз ұсыныстарын да енгізе алады. Мы еще немножко как біз біраз өз жобамызды енгізсек деп едік. Өйткені біз жолдасым екеуміз ғанамыз. Бізге 100 шаршы метр үшін қыста көп от жағуға тура келеді. Сондықтан осы ұсыныспен шығып отырмыз. Егер мақұлдаса, неге алмасқа? Қазірде 644 жер телімі рәсімделу үстінде. Құрылыс жұмыстарымен 4 мердігер ұйым айналысуда. Олар салынған нысандарды толықтай дайын күйінде өткізетіндіктен салымшылар даяр үйге кіретін болады. Эльмира Жүсінбекқызы, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Наурыз айында су тасқынан зардап шеккен Аягөз тұрғындарына жан-жақты көмек көрсетуде. Таяуда республикалық Әзірет Сұлтан мешітінің жамағатымен Аягөз болашақ қорының қолдауымен табиғи апат салдарынан баспанасыз қалған Ардақ Дүйсеновтің отбасына үй сатып алынды. Тұрғынға баспананың кілтін Астанадағы мешіттің бас мизамы арнайы келіп тапсырды. Шараға аудан әкімі Бақытжан Баяхметов, аудандық мәслихат депутаттары қатысты.
Айгөздік Ардақ пен Алмагүл Дүйсеновтар бір айдың ішінде баспаналы боламыз деп ойламаған. Олардың үйі наурыз айында су тасқынынан жарамсыз болып қалады. Енді міне орталыққа жақын маңдағы 4 бөлмелі үйге қоныстанып отыр. Көмек болады деп ойлаған жоқ біз, расын айтқанда. Ризамыз. Рахмет бәріне де, рахмет. Көп түкірсе көл болады дейді. Осы халықтың арқасында, осы Әзірет Сұлтан мешітінің осындай көмегінің арқасында өстіп үйлі болып отырмыз. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Серікбай Қажы Сатыбалдыұлы имамдарға табиғат апатынан зардап шеккен тұрғындарға көмектесуге тапсырма берген. Осыған байланысты облыстардың имамдары халықпен бірігіп, азық-түлік киім-кешек түрінде қолғабыс жасады. Айта кету керек, мүфтият бір айдың ішінде Аягөздегі су тасқынынан зардап шеккен бір жанұяға және жағдайы төмен екі отбасына әкімшілікпен бірлесіп баспана сатып әперген. Қолымыздан келгенше мінекей бүгін осы көмегімізді жасап жатырмыз. Алла Тағала ниетімізді, тілегімізді қабыл етсін. Жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы қай жерде қандай бір жағдайлар болса шамасы келгенше көмегін жасап жатыр. Біздің өзіміздің арнайы жобамыз бар, Асар деген, Астана Асары деп атап жатамыз. Қайырымдылық шара Республикалық Әзірет Сұлтан мешітінің жамағатымен Аягөз болашақ қорының қолдауымен жүзеге асып отыр. Яғни үй сатып алуға 3 миллион теңгені астаналықтар жинап берсе, 1,5 миллион теңгені Аягөз болашақ қоры бөлген. Қазір қалада су тасқынының зардаптарын жою жұмыстары жалғасуда. Бүгінгі 42-ге жөндеу жұмыстары басталды, бір ай көлемінде аяқталу жоспарланған. Аягөздегі төтенше жағдайдан жалпы саны 115 үй зардап шеккен. Бүгінге дейін 29 баспана сатып алынған. Рыскүл Мадвасова, Қуаныш Рахметтаулаұлы, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Қаламызда алғаш рет жарма ауданының ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі өтті. Тұрғындарға қолжетімді бағамен жылқы, сиыр, қой еттерімен көкөніс ұсынылды. Ауыл шаруашылық жәрмеңкесі демалыс күндері сауда логистикалық орталығында тұрақты түрде өткізіледі. Бұл тұрғындарға қажетті тауарларын делдалсыз сатып алу үшін жасалған үлкен мүмкіндік. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жәрменкеге Жарма ауданына қарасты 19 ауылдық округтің шаруа қожалықтары қатысып, өнімдерін саудалады. Қалалықтар үшін олар 2 тонна жылқы, 4 тонна сиыр және 3,5 тонна қой етін әкелген. Сүт өнімдерінен сары май мен ірімшік сатылымға шығарылды. Сондай-ақ көкөністің әр түрі ұсынылды. Өз өнімдерін шығарып отыр шаруа қожалықтар. Енді бұнда таза өзінің бордақылаған малдарының өнімдері, арта гектар дейді, одармен жұмыс істемейміз, тек қана өзі халыққа жетсін деп халық жақсы алып жатыр. Біздің шаруа қожалықтар бұны қолдап, жаңағы жақсы істердің бастамасы, енді бұл Семей қаласына біз келіп отырамыз үнемі. Айта кетерлігі, Жарма ауданының шаруа қожалықтары мен фермерлері үшін бұл Семейдегі алғашқы жәрменке. Сауда үшін жасалған жағдай мен тұтынушылардың сұранысы кәсіпкерлердің көңілінен шықты. Біз Деревкадан келіп отырмыз, ет тамаша өткен, сауда жақсы, адам көп. Жәрменкедегі тауарлар бағасы нарықтағыдан әлдеқайда төмен болды. Еттің келісі 1200 бен 1400 аралығында саудаланды. Көкөністер де қалта көтеретіндей мөлшерде сатылды. Жәрменкеде баға арзан, еттің түрі көп. Таңдағаныңды аласың. Әрине мұнда әлдеқайда арзан, қалағаныңды алуға болады. Еттің бағасы төмен екен, біраз ет алдым. Келушілер назарына Жарма ауданының шығармашылық ұжымдары мен әртістері дайындаған концерттік бағдарлама ұсынылды. Эльмира Жүсінбек қызы, Раушан Мусина, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар. Семейдегі ардагерлер хорына 50 жыл мерейтойға орай қалалық мәдениет үйінде концерт өтті. Соғыстан аман есен оралған ардагерлер жыл сайын 9 мамыр мерекесінде жиналып, ән айтып, би билеп бір-бірімен қауышуға асыққан. Араларында әуесқой әншілер мен музыканттар да болған. Осылайша 1968 жылы олар Семейде ардагерлер хорын құрады. Алғашында хор құрамында 50-ге жуық адам өнер көрсетсе, бүгінде бұл дәстүрді 30 адам жалғастырып келеді. Музыкалық ұжымның жас ерекшеліктері 60 пен 82 жас аралығында. Соғыс жылдарына арналған репертуарларында 400-ден астам ән бар. Мерекелік концертте ардагерлер ән шырқа баспаптар ансамблі өнерлерін ортаға салды. Айта кетерлігі, концертті жергілікті меценаттар ұйымдастырып, ардагерлерді костюмдермен қамтамасыз еткен. Репертуар очень широкий.
Репертуар өте ауқымды, әртүрлі әндерді айтады, халық әндерінде шырқайды. Өте жақсы, көңілді әндерді әуелеткенде музыка ырғағымен билеп кеткін келеді. Все одинокие у нас в основном, общение өте. Негізінен бұл жерде барлығы жалғызлықты адамдар, өзара қарым-қатынас өте қажет. Мұнда шай ішіп, әзіл әңгімелер айтамыз. Бізді осында тартып тұрады. Дайындық уақыты таянғанда осы жерге келуге асығамыз. Бір уақыт сергіп, көңіл көтереміз. Барлық қуаныш қайғыларымызбен осы жерде бөлсеміз. Барлығымыз тату бір отбасындаймыз. Балалар достығы, бар достықтың бастауы. Семейде осындай атаумен әнби фестивалі өтті. Оған қаламыздағы мектепке дейінгі балалар мекемелердің тәрбиеленушілері қатысты. Шығармашылық шара Астананың 20 жылдығымен президенттің рухани жаңғыру болашаққа бағдарма қаласының жариялануына бір жыл толуына арналған. Фестиваль достық үйімен қалалық білім бөлімінің ұйымдастыруымен қолға алынды. Шара барысында елорда мерейтойына орай 20 концерттік нөмір көрермен назарына ұсынылды. Әртүрлі ұлт өкілдерінің бүлдіршіндері әдемі сахналық киімдерімен достық, бірлік, келісім жайлы әнмен би орындады. Ұйымдастырушылардың сөзінше басты мақсат ұлттық мәдениетті сондай-ақ қазақ халқының рухани құндылықтарын сақтап насихаттау. Фестиваль соңында қатысушылар арнайы дипломдармен марапатталды. Шараның мақсаты бала біздің болашағымыз. Жаһандану заманындағы Қазақстан мәдениеті деген үлкен биыл жоба қабылданды. Сол жобаның аясында президенттің сөзі бар. Біз қара алтын мен немесе сыртқы саясатта жүргізіп жатқан басты-басты бағдарламаларымыздан басқа өзіміздің ұлттық мәдениетімізді көрсетуіміз керек. Міне, мәдениетті дамытуда, мәдениетті көрсетуде біздің жасап жатқан шарамыз осындай. Семейде Киокушинкай каратэден республикалық турнир өтті. Жарыс алғашы спорт шебері құрмет орденінің иегері қаламыздың еңбек сіңірген жаттықтырушысы Мерейғали Көшкіновтың жүлдесіне арналды. Сайысты республикалық және шығыс қазақстандық Киокушинкай каратэ федерациясы ұйымдастырған. Оған еліміздің әр өңірінен 9 команда келді. Астана, Атырау, Алматы облысы, Қарағанды мен шығыс қазақстан облысының қалаларына жалпы саны 250 спортшы қатысты. Айта кетейік, сайысқа ересектермен қатар 6 жастан жоғары балалар қатысты. Ұйымдастырушылар болашақ жарысты дәстүрге айналдыруды жоспарлап отыр. Республикалық федерация басшылығының сөзінше каратэ бүгінде жақсы дамыған бұқаралық спорт түрінің бірі. Негізі Киокушинкай каратэ бұрын өте нашарлау кішкене деңгейде мемлекеттік көмегі болмаған мемлекеттен қазіргі кезімізде өте жақсы біздің елбасының жолдауы бойынша залдар салынады. Жасөспірімдер спорт мектептерінде бөлімдер ашылып жатыр. Мен каратэ Киокушинкайға бір жыл қатысқаным болды. Киокушинкай каратэ бізге маған қатты ұнайды. Мен бармаған кезде мен өте мықты болмадым, а қазір мен мықтымын, өз өзіме тұра аламын. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай, амандықта жүздескенше.